Халыққа есеп, қалтқысыз жұмыс кепілі. Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев Ақсу ауданы тұрғындарымен кездесті. Биылдан бастап президент жарлығына сәйкес есептік кездесулер жылына бір рет өткізілетін болды. Сапар барысында аймақ басшысы тұрғындарды жеке мәселелер бойынша да қабылдау өткізген Гүлжанат Мақұлжанова көріп қайтты. Ақсудағы бас проблема қазір аудандық аурухана. Араға жарты ғасыр салып, күрделі жөндеуге ілінген еді. Құрылыс жұмыстары басталғанына 5 ай, ілгерлейтін түрі жоқ. Аяқталу мерзімі 40 күн. Әзірге 12-де бір нұсқасы жоқ. Аурухана ұжымы колледж жатақханасында жұмыс жасап жатыр. Ақсу аудандық агротехникалық колледжі бар, соның жатақханасы бар. Сол жатақханасында біз келісе отырып, қазір рұқсатымызды алып, сестен рұқсатын алып, бәрін жалпы су жүгі көшіп алдық қазір. Өз жерде толыққанды аудан тұрғындарына медициналық көмек көрсетілуде, перзентханада, хирургияда, реанимацияда, жан сақтау бөлімінде бәрі де сол жерде орнатылған. Қазір толыққанды әйелдер босанып жатыр, оталар да жасалынып жатыр, балалар бөлімі жұмыс жасап жатыр. Қазір 78 науқас жатыр. Мердігер Ракада Групп серіктестігі сенімге селкеу түсіріп тұр. Ғимарат құрылысы 2025 жылға дейін созылатын сынды. Республика бойынша 5 нысан алыпты. Бюджеттен қаражат бөлінбей тұралап тұрғандарын айтады. Аурухананы босату қиын болды, шаруа болды. Мына неде тұрған мына блок, екінші блок босатылғанына бір айда уақыт болған жоқ. Оған дейін, мысалы, аурухана жұмыс істеп жатты. Бізге бірінші бір блокты берді, одан кейін екінші блокты берді. Сөйтіп, ол да кедергі болып жатыр. Биыл бұл санды бітіру керек болғанбыз. Бірақ қаражат толық бөлінбегеннен кейін мен сізге не айтамын? Мен сіздерге түк айта алмаймын, өйткені бөлінген қаражат мынау нысанның 10%-ына да жетпейді әзір. Егер ақша биылға толық бөлінбесе, онда ол нысан келесі жылға көшіп кетеді. Бейбіт Исабаев жағдайды жақсы білет. Жоба республикалық. Десе де жергілікті бюджеттен қомақты сома бөлгізіп отыр. Әлеуметтік маңызды нысан құрылысы тоқтамауы тиіс. Қыстыгүні қар жауын кірмес үшін крышасын алып, усилит ететін жерін усилит, ауыстыратын жерін ауыстырып, крышаны жауып алу керек. Дұрыс қой. Дұрыс. 120 миллион саған ол жетеді ғой. Соған ғана жетеді. Крышаңа. Сондықтан соны жасап ал бірінші кезекте. Обычно нормальный фирмалар 100 миллион 150 миллион өзің ақшасын салып жасай береді, тышқайда қашпаймыз ғой. А сендерді білем, өйткені барлық жерде нахваталис, барлық облыстарда, Қарағандыда, басқа жақта. Барлық жерде осындай проблема. Мынаның ақшаны ананың бір сапырлыстырып жүресіңдер бейтіп. Содан кейін айтасыңдар, ақша жоқ, анау жоқ, мынау жоқ. На самом деле өздеріңіз ғой енді, субподрядчиктеріңіз не дұрыс істемейді. Арзан ақшаға даладағы бригаданы, дикий бригаданы жинап аласыңдар да қоясыңдар, істейді де кетіп қалады. Бәрің ақшаны үнемдеу. Енді өздеріңнің адамдарың, өздеріңнің техникаларың жоқ болатын болса, неге Қарағандыдан келіп, мына жерден келіп аласыңдар? Енді алғаннан кейін істеу керек қой мынаны дұрыстап. Жұмысты ұйымдастыра алмай отырған өздерің ғой. Тоға тері әкім құрылыс қарқынын арттыруды талап етті. Межелі жұмыстарды бар қаражатқа сай кезең-кезеңге бөліп еңсеруге кеңес берді. Облыс бюджетінен мүмкіндігінше қаржы бөлгізіп тұруға әзір. Ал мердігер компания әрі қарай жауапсыздық танытса, іс сотқа беріледі. Ракада Групп сенімсіз деп танылады. Басшылығы талапты түсінді, барын салуға уәде берді. Сөз жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаевқа беріледі. Жетісу облысының аяғы алысы жақсы. Өсу қарқыны 117.4%-ді құрапты. Республикадағы жоғары көрсеткіш. Әкім баяндамасын байыпты жасады. Ақсулықтар үшін маңызды тұстарға тоқталды. Біріншісі газ. Биыл екінші жарты жылдықта Талдықорған Үшарал магистральды газ құбырының құрылысы басталады. Естеріңізде болса, мен былтыр айтқанмын. Бәрі дұрыс болатын болса, биыл біз енді Талдықорғаннан Үшаралға дейінгі 66 елді мекен 36 мың халық газға қосу жобасын іске аламыз деген. Президентіміз қолдады, үкіметіміз қолдады, шешім қабылданды, үкіметтің қаулысы шықты. Биылғы жылдың жарты жылдығынан бастап Ақсу, Сарқан, Талакөл аудандарының 124 мың тұрғыны бар 66 елді мекен газға қосылады. Биыл бастасақ, енді Ақсу ең бірінші болып қосылады ғой. Биыл аудан 2200 гектарға қызылша септі. Агротехнология ақсамасын деді әкім. Өткен жылы өнімділіктен ең төмені Ақсу болыпты. Үкімет қан сауытына қыруар қаржы құйды. Ақталуы тиіс. Мал шаруашылығында айтты. Бордақы алаңдары аз. Ветеринария саласына қолдау зор, бірақ былтырда биылда бруцеллез ошақтары тіркелді.
вакцинациялау қатаң бақылануын талап етті. Ауданда жер конкурстарына қатысты да кемшіліктер бар. Қысқасы, бар салада бар мен жоқ таразыланды. Аудан әкімі Берік Тынышбаев пен командасына нақты тапсырмалар берілді. Екінші бөлімінде микрофон тұрғындарға тиді. Мына пандус жөнінде шектеу жандарын пандусы біздің аудан бөлімінде сәйкес емес. Сонға кремайды дейді. Ермек, қазір ана кісімен бірге түстен кейін аралап шық. Мүгедектігі бар адамдардың баратын жерлерінде, қай жерлерінде жоқ екен. Бюджетіне болатын болса, бюджетіне заявка беріңдер, частіне болатын болса, прокуратура ауданның. Естіп отырсыз ба? Азаматтардың құқығын қорғау кімнің міндеті? Правасын қорғау сіздің міндетіңіз ғой. Кездесуде әкімге он шақты сұрақ түсті. Дені жеке мәселелерге қатысты. Айта кету керек, өткен жылы есептік жиында әкімге 10 сұрақ қойылған. Төртеуі шешімін тапты, алтауы жұмыс үстінде. Сапар барысында Бейбіт Исабаев кей азаматтарды жеке қабылдады. Кейіп жүрген проблемаларын тыңдады. Мазмұнына қарай бірінде атқарушы билікке тапсырма, енді бірінде нұсқау кеңестер берілді. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Қайрат Қасұрғанов, Жетісу телеарнасы.